Армысыздар, құрметті де көрермендер. Бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының хабарында өнер туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз Алматыдан арнайы келіп отырған республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаты, дәстүрлі әнші, композитор Қанат Қуанышұлы Әмірханов. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Иә, арнамызға қош келдіңіз. А, қош. Көңіл күйіңіз қалай? Бәрі жақсы. Ассаламу алейкум, қазақ елі дейміз. Өнерде қазақ бекер келмейді, әр адам өнерде болса қайда жатыр? Бұл өнер қонды деген қазақта сөз бар. Сондықтан бұл өнерге қалай келдіңіз? Өнер қай жақтан шықты? Нағаш жақтан жұрттың ма? Өз жұртыңыздан шықты ма? Әлде оқу білім арқылы келген дүние ме? Сол жөнінде қысқаша айтып өтсеңіз. Негізі өзімнің атам, Мұхаммадияр деген атамыз, мәдіштеп кеткен. Ол кісі өзі шежіреші, сондай дастандар, жаңа хиссалар айтатын кісі болған екен. Енді апам, ол кісі суырып салма ақын екен, жалпы әншілігі де болған. Сол жаңағы көрші ауылдардан келген болмаса, ауыл арасы ақындардың талайын ұтып алған, сондай бір өте сөзге шешен, шебер, сондай әнші өз ақын болған екен. Енді нағашыларымызда құралақан емес, енді анамның аңылдап ән салып қоятын бір жақсы бір үні бар. Сонымен ойлаймын, сол екі жақтан да келген өмір ма деп ойлаймыз. Енді өмір тек туғаннан қонды, немесе сүйекке бітті деп айтып жатады ғой қазақ. Бірақ ол енді ары қарай өрістетпесең, ол қоламтада қалып болуы мүмкін. Өзің ауылда талай көрдің, ауылда талай алтындай жарқыраған талантты азаматтар оқу білімсіз қалықпаған. Енді өзің мына Жүсіпбек Елібеков атындағы эстрада цирк колледжін бітірген екенсің, сосын Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияны бітірген екенсің. Оның үстіне сіздің енді ұстазыңыз Қазақстанның халық артисі, профессор, мынау Қайрат Байбосыновтың шәкірті екенсің. Енді Қайраттың шәкірттері біздің ұланғайыр елімізде көп қой. Бәрі дарынды, бәрі талантты азаматтар. Жалпы осы, жалпы Қайрат қазақ өнерінен ұстазың туралы бір толғаншы, қазақ ұстазының келбетін, қайраткерлік келбетін, ұстаздық келбетін, адамдық, кісілік, парасаттылық келбетін бір қалай айтар едің? Өте жақсы айттыңыз. Бұл 2001 жылы жаңағы ауылдан 9 сыныпты бітіріп, эстрада Жүсіпбек Елібеков атындағы колледжге барғанда, сол жерде емтиханнан өтіп, Қайрат ағамыз өзі қабылдап, өзінің класына алды. Ол кісіні бұрын соңды былай еміс-еміс білгенмен дидарласып, жаңағы көргенде өте толқып, сол кісінің класынан тәлім алуға келгенімді сезінгенде қатты қуандым. Мінекей сол енді Қайрат ағамыздың тұлғасы өнердегі бір әкеміз болды. Енді 9 сынып дегеніміз 15-16 жасар бала сол кісіге жаңа қамқорлығында көрсетеді. Әкелік ақылында айтып отырады өнер арқылы. Ол кісінің енді сол Алматыдағы үйінде талай жаңағы ей қарындарың ашып қалады, келіп тұрыңдар деген кезде барып, өзінің бір жеке бөлмесі бар, жаңағы жер столды жайып тастап, ет астырып қойып, аунап қунап сол кісінің әнін тыңдап бір жағы ерке баласындай. Мейірімінде көрдік дейсің. Иә, сөйтіп үйінде де талай болғанбыз. Енді ол кісінің жаңағы өнердегі даралығы сол, өте жаңағы түсінікті сөзбен, жаңағы әнді балбыратып айтып отырып, кейде қызықтырып үйретеді. Бір әнді жартылай айтып, жаңа қызығасың. Соң қайтадан сұрап, іздеп отырып, сөйтіп кейбір әндерді жаттадық. Енді Қайрат ағамыздың бір жағынан ерке мен несі болдым, студенті болдым. Ішінде кішісі болғаннан кейін анау әпкең, анау ағаң деп таныстырады, мен жаңағы әне мынау бауырларың деп қояды. Сөйтіп еркелеп жүрдік. Ол кісінің жаңағы талай үйреткен тәлімін, тәрбиесін алдық. Кейіннен ол кісімен жаңағы колледжде жаңағы тәмамдап қызыл дипломға. Сосын жаңағы Құрманғазы атындағы консерваторияға жалғастыру керек болды. Барып сол жерде Қайрат ағаның класына тағы да барып тәлім алдым. Енді сол бұл кісі мені жаңағы қасына ертіп жүрді. Шеберханаға да бірге апарады. Көрсін, үйренсін дей ме екен. Сонымен қатар жаңағы жазушылар одағына апарды. Ана өлең жазатыным бар менің кішкене шимайлап. Соны көріп бұл кісі қуанып, мынау деген өнер деп жаңағы ол кезде ғалым Жайлыбай ағамызбен таныстырып, бір-екі газетке өлеңдерімді шығартты айту. Сөйтіп қамқор болып жүрді. Ол кісінің мен жақсылығын көп көрдім. Шет жағын айтып қойдым, ақындығым да бар еді деп. Енді ол сенің композиторың бар екенін білеміз. Әндерің мынау республикалық деңгейде шырқалып жүр. Ал енді жаңа айтып жатырмыз, қаммен келеді, текпен бітеді деп өнер деген. Мына композиторлық деген ауыр сияқты менше. Композиторлық өзі қалай? Біреу
өзөнүн жагасында отуруп жазам дейт, бирөө түннүн ичинде таң артең боз торгой шырылдаганда жазам дейт, бирөө жапырактын сылдырынан жазам, суунун агынан жазам, бирөөгө бир жакшы жагдай керек сыяктуу. Сиз өзүң калай анды калай жазасың? Энди ан калай келет сага? Ән енді ол шабыт деген бір өте көзге көрінбейтін бір ерекше әсер қой. Ол келген кезде тыныш отыра алмайсың. Шәміл Әбілтай ағамызбен бір сұхбаттасып қап, сол кезде ол кісінің айтқаны бар. Мынау түс көріп, Қабанбай деген шығармасы бар, күйі бар. Сол түс көріп, сонда түсімде аян беріп, жаңа Қабанбай деген шығарма туды деп. Сол сияқты кейде бір жаңағы шабыт келеді. Ең алғашқы әнімді сол қыздарай деген бір әзіл әнімді Қайрат ағаға көрсеттім. Ол кісі тыңдап, батасын беріп, риза болды. Бір жағынан жаңағы өте қатты бекітіп айтты. Егер сазгерлікті алып жүретін болсаң, ұлттық нақышта, ұлттық әуен болу керек. Егер олай болмаса, қоя қой деді. Содан ана қыздарай деген әнді тыңдады, ол кісі батасын бір риза болды. Сөйтіп әндер ақырын-ақырын шыға бастады. Енді сазгерлік деген мынау енді біз жаңағы мынау ақындар жырлаған тас алтын құмыс шекер қаймағы бал қазақтың Алакөлде аймағы бар дейді. Сол Алакөл аймағынан болғандықтан шығар кейде табиғаттың сұлулығына әсер етеді. Жаңа жаздың кезінде барамыз, көл жағалап жүреміз дегендей. Сол кездерде бір ыңылдап ән келеді. Кейде жаңағы Алматы шаһарында жаңағы бауырларды сағынғанда, ауылды сағынғанда ән келеді. Сөйтіп ән жазып тұрады. Ұзақ толғастан тұр ма жоқ әлде бірден кейде? Кейде бірден. Мысалы, аяқ асты. Мен Алтынбекпен қатар көп жүрдім, Қоразбайпен. Қоразбай ұзақ толғанды. Бір әнді әуенді алса, ол әуендің ол толғат, оның сөзін әй бір жылда екшейтін шығар шамасы. Мысалы осы ой пайпай 25 деген ән шамамен 2 жыл жазды деп айтсам мен өтірген емес шығар. Әр сайын құбылтып айтып сөйтіп жүретін. А сенде қалай? Мысалы бір әнді айта кетейін. Жаңағы бауырларым деген ән шықты. Қазір енді орындалып жүр. Сол әнді шығарғанда бір бауырларды қатты сағынып, ауыл сағынып отырып жаздық. Жазғанда ол мен енді сөзі шыққан жоқ, әні шықты бірінші. Кейін бірақ қайырмасына келгенде бір бауырларым деп аяқтала береді ана ән. Сосын кейін өзімнің бір жағы жаңағы шығармашылық байланыста Дархан деген талантты ақын бар, Құдай берген. Сол кісіге бардым. Мына бір ән шығып тұр. Бауырларым деген тақырыпқа келетін сияқты. Сіз қолға алып көрсеңіз деп. Сон болды, онында ойында жүрген тақырып екен. Ойбай сен кетпе, бүгін түнімен осы әнді жазайық деп. Сөйтіп бір түнде сол әннің сөзі де шықты, әні де шықты. Сөйтіп ән тарап кетті. Бір жақсы әніңді орындашы онда. Енді өзің шығарған бір әнді. Артына қонаққа кәде ретінде дәстүрлі әнді сұрармыз. Мына өзің шығарғаннан бірі оны орындашы. Бұл енді жаңағы өзіңізге айтып отырған бауырларым әнді орындап берейік. Жақсы. Жалғыздықтан жаныма мұң аңсаймын аунап өскен ауыл бағын қам қорым қасымдағы бақытым басымдағы сендерді сағындым ғой бауырларым қам қорым қасымдағы бақытым басымдағы сендерді сағындым ғой бауырларым ойлаумен өздеріңді сағынамын сарғайып сағыныштан сарыламын береке байлығымсың өмірдегі сендерді сағындым ғой бауырларым береке байлығымсың өмірдегі сендерді сағындым ғой бауырларым Thank you.
өскен бірге туған бауырларым. Сендерге арналады жалып нәнім. Көрмесем сағынамын, тәңірге табынамын. Аман бол айналайын бауырларым. Көрмесем сағынамын, тәңірге табынамын. Аман бол айналайын бауырларым. Ойлау мен өздеріңді сағынамын. Сарғайып сағыныштан сарыламын. Береке байлығымсың өмірдегі. Сендерді сағындым ғой бауырларым. Береке байлығымсың өмірдегі. Сендерді сағындым ғой бауырларым. Сендерді сағындым ғой бауырларым. Ой, рахмет, бір тамашан екен. Жаңа Қайрат Байбосын ұстазың айтпақшы, мұна әнінде қалықтың жалпы, қалық әндерінің шұқындары бар. Көдім, естрадаға демес, қалық әндерінің шұқындары бар. Сондықтан жаңа ұстазыңның айтқан ақылясын жақсы қолданып кел жатыр екесін. Соң кезде мұнау дәстүрлән мектебі жойылып бар жатыр. Кешегі бір жан, кешегі ақанның дәстүрі, өкілі бір айлардың дәстүрі. Тіпті бертін кегенде Дәнеш Рақыштың мектебі деп айтпасақта, енді мини мектебі бар ғой, оқысының өзі. Ану арғы беттен ауысып беген мектептердің, Әсеттің мектебінің жалғасы деп айтымыз қолады. Осы мектептердің өкілі азайып бар жатыр. Жастар көбінесе эстрадаға құмар болып жатыр. Бұның болашағы қалай болар екен деген сияқты күмәнді ойлар айтылады. Сен енді өзің қалай ойлайсың? Бұл дәстүрлі ән деген ұғым жалпы кешегі қара өлеңнен бастау алған. Оның ішінде біздің сал серілердің өзінің ойып кеткен ойбалар орны бар. Бұл қазақ барда дәстүрлен жоғалмайды, негізінде солай. Өйткені жаңағы ақжаулықты апаларымыз дастархан басында отырса да аңылдап жаңағы өзінің үгай әнін айтып отырады. Ол дегеніміз ол жүгіріп жүрген балаға құлағына сіңе береді. Ең бірінші өзінің қанымен үстімен келген үн, әуен, ұлттық ән ол ешқашан жоғалмайды. Сол топырақтан өскен нәрсе сол топырақта көктейді дейсің. Көктей береді, иә. Ал енді оны тамытамыз дейсін болса, тамытуға болады. Жаңағы бұл жан жақтан неше түрлі жаңағы сала-сала болып кетеді ғой, эстрада бөлім, басқа бөлім. Бірақ ұлттық ән бұл қазақтың жаны, сондықтан да барынша осыны ардақтап, аялап, жаңағы қолға ұстаған үкідей ғып, үлкілдетіп ұстауымыз керек деп ойлаймыз. Ал енді бұның енді жарнамасы, жалпы насихаты, қазір енді Құдайға шүкір, қазір Алматының төрінен жаңа Алатау дәстүрлі театр ашылды. Ол жерге жаңа кез келген дәстүрлі барып, өзінің жеке концертін берем десе де мүмкіндіктер бар. Сен қайда жұмыс істейді екен деп қарасам, сен Қазақтың аграрлық университетін жасайды екен. Ойбай, аграрлық университет, ол агроном ба, не болды десем, ол жерде бір мәдениеттанудың кафедра бар екен. Ол мәдениеттің кафедраның ішінде жаңағы біздің дәстүрлі ән бөлімі бар екен. Ол дәстүрлі ән бөлімінде өзінің жетекшілік жасайды екен. Ал енді қараңызшы, аграрлық университетте дәстүрлі ән мектебі бар. Яғни біздің қазақтың кезген азаматы қай кәсіпті игермесін, қай мамандыққа құлшынбасын, сол әнді меңгерсін деген ұғымнан туып отыр ғой, солай емес пе? Иә. Соның бір жөнін айтшы, бұл қалай ашылды? Мынау біздің жаңағы академик Тілектес Исабайұлы Есполов ағамыз, сол университеттің ректоры, Қазақ ұлттық аграрлық университетінің, сол кісінің қолдауымен, ол кісі мына ұлттық әндерді өте термені жақсы көреді. Ұлттық ән өзі домбырамен ән салады. Ол кісінің айтатын, жиі айтатын сөзі бар, жиналыстарда бас қосқанда. Біз студенттерге бірінші білім емес, тәрбие беруіміз керек. Әр жаңағы дәрістің алдында 10 минутқа жаңағы тәрбие айтыңдар, сосын кейін барып білім беріңдер дейді. Оның үстіне бұл біздің университетке 90% процент ауылдан келеді балалар. Ал ауылдан келген балалардың барлық талантты. Жаңағы басында ұяң болып тұрады бірінші курсқа келгенде. Біз жаңағы іріктеу өткіземіз, кастинг. Сол кезде ақырын-ақырын жаңағы шетінен
суртпақтап сұрай берсең, ән салады. Соның кейін жаңағы тәрбиелеп осы домбырамен ән салады. Жаңағы кейін жаңағы бізде 7-8 бөлім бар. Соған бөліп аламыз да балаларды әптен пісіріп жан-жағынан жаңа ысқылап, олардың жаңағы жалтыратып дайындағаннан кейін бізге шетелден қонақтар келеді, бізге көптеген қонақтар келеді, мерекелік концерттер болады сол уақытта. Былайша айтқанда университетке түскен студенттерімізді жарқыратып сахнаға шығарамыз. Сонда көп жерден келген қонақтар өте таңғалыспен қарайды. Мынау ауыл шаруашылығы университетіне келіп отырмыз ба, жоқ біз өнерге келіп отырмыз ба деп таңғалады. Ал енді ол жерде жаңағы бізбен қатар көптеген өнердің майталмандары жұмыс істейді. Ол кісілерді арнайы жаңағы аялап мәпелеп, жаңағы Тілектес ағамыз әкеп жүріп отырғызған. Біздің ауыл шаруашылығы даму үшін бізге өнер керек, тәрбие мәдениет керек деп. Жоқ, бұрын енді ол да дәстүр болған. Кезінде мысалы Қорабаев деген гитарист шықты. Айжан дегеннің қыз сіздердің университет бітіріп атақты әнші болды. Бір ана туралы әндері бар, керемет айтатын. Тәжірибе болған фамилиясы. Иә. Кезінде. Ал енді тұтас ондай, мынандай тұтас жаңағы кафедрада тұтас бөлім болған жоқ. Бірен сыран адамдар болды. Жаңағы болды. Бірақ мына тұтас сонда мен қызығып отырғаным сол. Сол бұл қазір сіз енді шәкірт тәрбиелеп жатсыз ғой былайша айтқанда. Иә, шәкірттеріміз бар. Нұрдәулет, Талғат деген осыдан бір 2-3 жыл бұрын олар өте жақсы көрсеткіш көрсетіп, жаңағы қала аралық, университет аралық жаңағы дәстүрлі сайыстар болғанда апарамыз. Олар енді өзінің кәсібін тастап әнге кетіп қалған жоқ па? Жоқ. Кейбір кезде мұғалімдер айтады екен, сендер не өнерге бардыңдар, не сабаққа келдіңдер деп. Олар барынша жаңағы мен айтамын, сабақта да 5 алыңдар, мына жерде де 5 алыңдар. Өйткені сен өнерде 5 болсаң, сабақта да 5 боласың. Өйткені сен зейінің ашылады, өмірге деген құлшынысың ашылады деп сөйтіп үйретеміз. Өмірде қызық. Мысалы қараған Олжас Төлебайдың мысалы геолог бітіргені. Бұл не? Шыңғыс Айтматовтың зоотехник. Қандай жазушы болып кетті. Немесе осы өнер адамдарында да көп қой. Сондықтан бірен саран кейін сен басқа жаңағы агроном болдың орнына домбыра ұстап. Олар өте рахмет айтады әлі күнге. Ағай дейді, сіздің үйреткен әндеріңізбен, сіздің үйреткен жаңағы халық әндерімен біз қазір дейді жаңағы өз мамандығымызбен жұмысқа ыңғайлана алмай жатсақ дейді, біздің екінші мамандығымыз дайын. Жаңағы қазір енді қазақта той қуаныш көп қой. Сол жерге барады екен. Кез келген отырыста бойыңда өнер болса, құрметке бөленіп қаласың. Құрметке бөленіп. Аяқ астынан. Жаңағы анау мынау жеңгелерің белін кім ашады дегенде атып шығып ашады екен. Риза болады әлі күнге дейін. Ал біздің жаңағы университеттегі биді бітірген қыздар да, бишілер, олар жаңағы өзінің ауыл шаруашылық мамандығы жұмыс болмаса, қазір биден мектептерде сабақ беріп, өзінің жаңағы жолын жалғастырып келе жатыр. Енді қанат інім көріп отырған шығарсың, біз ұлттық рух деп аталады біздің бағдарламамыз. Жалпы енді өзің біздің ұлтымыздың, қазақ ұлтының қандай қасиеттерін арда тұтасың, мақтанасың сонымен? Қазақтың жаңағы басқа ұлттар Қадыр Мырзалиев ағамыз айтады ғой, қазақ осы жаңағы қоңырсың бақсың ба жатсынбайды дейді. Ең жақсы қасиет сол. Ол қандай ұлт болады, ол қандай ел болады, ол қандай жаңағы не болса да жақсы болсын, жаман болсын, барлығын бауырына басып, өзін бауырындай көретін, сондай бауырмашылдығы өте ұнайды. Өте ол біздің де бойымызда бар деп ойлаймыз. Қонақ жайлығы, кеңдігі, қазақ халқының дархандығы, ол өте жақсы қасиет. Сосын кейін жаңағы оның ішіндегі тат баспайтын жаңағы салт дәстүрлерін айтсаңызшы. Мысалы, қандай керемет, әр салт дәстүр өзінің орнымен бекітілген. Үлкенге құрмет, кішіге ізет, тіпті қалаяғы жаңағы тұрмыс салттың ішіндегі әр нәрсені өзін бекітіп қойған. Әлгі бес нәрсеге асық бол, абай айтады ғой, бес нәрседен қашық бол. Қандай қашық бол, қай нәрсесінен сен қашық болып жүргің келеді? Енді өзі қазір абай атамыздың үлкен жылы аталып өтіп жатыр ғой. Енді абай атамыз қазақтың бүкіл жаңағы мінін барлығын сынап өтті ғой. Соның ішінде жаңағы бес нәрседен қашық бол дейтін жаман қасиеттерін әркез ойымызға ұстаймыз. Шамамыз келгенше әр қазақтың баласы солай деп ойлаймын. Негізінде түптеп келгенде қазақтың барлығы өте талантты. Мынау сөздің киесін білген, жаңағы сөздің әр нәрсені астарымен жеткізген, сөз мәдениетін білген, ән ол өз алдына бір мектеп. Соны ойлаймын, ол қазақ болғанымызға біз мақтанамыз. Енді әр адам, әр перзент өзінің ең бірінші туған ұлтын сүйсе, туған жерін сүйсе, ол енді отан алдындағы жалпы байтақ елдің алдындағы үлкен парызы ғой. Ал енді өнер сол ұлттың рухын болашаққа жеткізетін
мәңгілік мұрамыз ғой біздің. Сан ғасырдан бері келе жатқан. Енді бізде қонаққа деген дәстүр бар. Біздің немізде бағанағылы өз өлең, мынау енді халықтың бір тамаша өзін жақсы көретін, жиі орындайтын бір өлең. Енді иә. Жай өзіңіз айтқан кешегі Ақан Сері, Біржан Сал, Жай Омса, Күле Бұрайлардың әндерін орындап жүрміз. Менің Жетісу өңіріне келгеннен кейін оның үстіне жай өзіңіз айтып қалған магистратура оқып жатырмыз. Ол жерде үлкен бір тақырыпты қолға алу керек. Сол диссертацияны тақырыбы қып, өзіміздің Жетісудан шыққан үлкен жаңағы тұлғаларымыздың бірі ғой, енді алдымызда жүрген өз сазгер, сәулетші болса да Мұратхан Егінбай бағамызды алғанбыз. Енді ол кісінің 200-ден аса әні бар екен. Ол енді бекер шаң басып қалмасын. Оны бір адам зерттеу керек. Жаңағы өзінің ұлттық әндерімен ұқсастық жерлерін қарауымыз керек деген ниетпен алып отырмын. Сол кісінің енді ауылға сағыныш деген әні бар. Соны орындап берейін, рұқсат болса. Жастық шақтың борқатып жыр дауылын жалын атқан кездер қайда білмедің бей бауырым балау салып алғын күндер гүл шырайлы көктемдер көшін дізеп жүнеп бер дай алыста теп ауылым Етелесте бер келетер сағындар дау жеңгемде дархан дала хош иесі жүр-жүрлей дау бедерге бір егіздің сыңарындай қатар өскен қыз қайда ол да елес бұлдыр сағым ат байлатпас белдеуге Сағынышым салған әнім, алтын ұям ауылым. Бал дәуренім ынтық тұрған, думанды базарға ауылым. Басылмай дау, басылмай дау саған деген сағыныш. Шақырады балғын шақтар, қорған сайран сауылым. Анашымның шуақ шашқан алақанын сағындым Ауламыздың әппақ ұлпағы балапанын сағындым Отау түгі бер жеткен соң кеттім бәлде жырақтап Әкем әкеп шөгеретін саратанын сағындым Албарында жастық шақтың борқатып жүр дауылым жалын атқан кездер қайда білмедің бей бауырым балау салы балғын күндер гүл шырайлы көктемдер көшін дізеп жүдеп бер дай алыста теле бауырым Сағынышым салған әнім, алтын ұям ауылым. Бал дәуренім ынтық тұрған, думанды базарға ауылым. Басылмай дау, басылмай дау саған деген сағыныш. Шақырады балғын шақтар, қорған сайран сауылым. Басылмай дау, басылмай дау саған деген сағыныш. Шақырады балғын шақтар, қорған сайран сауығы. Әй, Беуш Еркін, рахмет. Бүгін студияға келіп, өнер туралы, өзіңнің шығармашылық табыстарың туралы, шәкірттерің туралы, жалпы қазақ өнерінің даму бағыты туралы, кедешегі туралы жақсы жақсы дебізді пікірлерің үшін рахмет айтамыз.
өнөрүң үстөн болсун. Боюңа биткен касиетиң элге дарысын, кут болуп дарысын, ән болуп дарысын деп тилек айткымыз келет. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаты дәстүрлі әнші, композитор Қанат Әмірханов. Өмірдің осындай тамаша сәтінде аман есен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.